Бастауышым бал бұлағым, лаулап жанған шам шырағым. Бастауыш сынып бірлестігі, әр ісіне бастау болар жетістігі. Бастауыш сынып бірлестігінің мақсаты бастауыш сынып оқушыларының функционалдық сауаттылығын қалыптастыра отырып, оқу сауаттылығын дамыту. Бастауыш сынып бірлестігінің жұмыс бағыттары. Оқу сауаттылығына бағытталған оқуға құштар мектеп жобасы. Функционалдық сауаттылығын арттыруға бағытталған экомәдени галактика клубы. Оқу сауаттылығын зерттеу бойынша Пирс жобасы. Математика, жаратылыстану сауаттылығын дамытуға арналған Тимс зерттеу жобасы. Бастауыш сынып мұғалімдерінің озық тәжірибе үлгілері. Биылғы оқу жылының жетістіктері. Бірлесе жасаған жұмыс әрқашан нәтижелі. Оқуда озат боламын, білімім тасып толамын. Астанам, Елбасы тарихы мәңгі болсын Астанам.